Біргеміз KZ краудфандинг платформасында бір жыл ішінде 7 миллион теңге жиналған. Бұл қаржы қайырымдылық қорлары ұйымдастырған шараларға аударылды. Дәлірек айтқанда, медициналық мекемелерге қымбат құрылғылар сатып алуға және балалардың еміне жұмсалған. Тақырыпта толығырақ және Әбдібек жалғастырады. Біргеміз KZ краудфандинг платформасы былтыр халық қайырымдылық қорының бастамасымен ашылған. Қазір жүйеде Қазақстанның 11 қайырымдылық қоры бар. Аталған қорлар көмекке мұқтаж жандарға қаржы жинаумен айналысады. Кішкентай балаларға немесе онко аурулары бар адамдарға көмек берем десем, сол кезде мен осы платформада, яғни біргеміз.kz сайтында осы жобаны таңдау арқылы мен сол жобаға көмек көрсете аламын. Кез келген сомада 100 теңге болсын, 5000 теңге болсын, 100000 теңге болсын, кез келген сомада мен көмек көрсете аламын. Қазіргі таңда біргеміз KZ платформасында 19 жоба жомарт жандардың назарына ұсынылған. Оның екеуі Аяла қорына тиесілі. Аталған жобаға жиналған қаржы қымбат әрі өте қажет медициналық құрылғы сатып алуға жұмсалады. Қор бұған дейін біргеміз арқылы мектеп-интернаттарға арналған робот-техникалық жобаға қаржы тартқан болатын. Оған қазақстандықтар 2 миллион теңге жинап беріпті. На этой платформе про любой фонд можно узнать еще подробно. Бұл платформада кез келген қор туралы ақпарат алуға болады. Қордың тарихынан бастап атқарған жұмыстары туралы мәліметтердің бәрі қамтылған. Сондықтан жүйеде барлығы ашық. Жобаның бағасы қанша, біреудің емделуіне қанша ақша кетеді, немесе құрылғының құны қандай. Ал қайырымды жандар өздеріне ұнаған жобаны таңдап ақша жібере алады. Одан бөлек халық қоры қайырымдылық үшін аударылған ақшаға өз тарапынан 20% қосады. Ал әр аптаның екінші күні жомарт сейсенбі акциясын өткізеді. Бұл күні кез келген сомаға 40% қосылады. Өткен айдың соңында 1,5 миллион теңге жиналып, жарымжан балалардың еміне берілді. Айта кетейік, біргеміз платформасына 1200 адам тіркелген. Олар жалпы алғанда 7 миллион теңгені қайырымдылық мақсаттарға аударыпты. Және Әбдібек Нұрлан Досмағанбетов, Атамекен бизнес арнасы Алматыдан.